сауаттылық тізбектегі заңдылықтарға байланысты есептер. 289, 169, 109, 79, 64 дейді. Енді бұл жерде мына арасы 120. 120 азайтылған, ал келесінде 60 азайтылған, одан кейін 30 азайтылған, сосын 15 азайтылған. Енді 15-тің жартысы 7,5 азайтылғанда бізде жауабы болады 56,5. Келесі екіншісі, егер келесі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасса, y минус x айырмасын табыңыз дейді. 4 пен 6-ның арасы 2, 6 мен 10-ның арасы 4, 8, 16, 16-ға 34-ке енді келесі 32-ні қосамыз. Сонда бізде болады 66. X-іміз 66-ға дейін екен. Ал енді келесі 66-ға біз 64-ті қосамыз. Сонда 130 шықты. Енді 130-ға қосамыз 128-ді. Сонда бізде 258 болады y-іміз. Енді 258-ден азайтамыз 66-ны. Сонда жауабы 192. Жауабы. Сандар белгілі бір заңдылық нәтижесінде алынған сұрақ белгісін қандай санмен ауыстыру керек дейді. Бұл жерде 1 мен 4-ті көбейткеннен бізде 4 шығып екен. 2 мен 7-ні көбейтсек 14 болады. 3 пен 0-ді көбейтсек 0. 3 пен 9-ды көбейтсек 27. 1 көбейтілген 7 көбейтілген 5 бізде 35. 1 көбейтілген 4 көбейтілген 5 бізде 20. Сонда жауабы 20 болады екен. Төртінші есеп тура алдындағы үшінші есеп сияқты. 2 мен 5-ті көбейткеннен 10 шықты. 2-ні 3-ке 14-ке көбейтсек 6-ны береді. 2 мен 3 14-ке көбейтсек 24. 1-ді 5-ке көбейтсек 5, 4-ді 7-ге көбейтсек 28, 5-ді 0-ге көбейтсек 0, 4 көбейтілген 3 көбейтілген 1 бізде 12-ні береді. Жауабы да. Келесі 3-ке 2-ні қоссақ 5 шығады. 5-ке 4-ті қоссақ 9, 9-ға 8-ді қоссақ 17, 17-ге 16-ны қоссақ 33, 33-ке 32-ні қоссақ 65 болады. Жауабы 65. Келесі 6-шы есеп. Марат машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды. Көк, жасыл, қызыл, қара, сары демек 5 түсті бояуымыз бар. 29-шы машинаның түсін анықтаңыз дейді. Осындай ретпен боялған болса, демек 29-ды біз бөлеміз машинаның түстерінің санына. Бұл жерде 5-еу. 29-ды 5-ке бөлсек 4 қалады. Бізге қалдығы маңызды. Біз 4-ші түстегі машинаны жауабын аламыз. Сонда жауабы бізде болады қара түсті. Қара дегеніміз жауабы. 7-ші есеп. Сандар белгілі бір заңдылық нәтижесінде алынған сұрақ белгісін қандай санмен ауыстыру керек дейді. 2 қосылған. Мына жерде 5 азайтылған. 6 қосылған. Енді бұл жерден байқайтынымыз, мына жерде 2 қосылды, 6 қосылды демек ортада 4 қосылғаннан бізде 15 шыққан. Ал енді 15-тің алдындағы санымыз, онда 4 азайтатын болсақ
11 болған деген сөз. Енді бұл жерден ол 14-тен 3-ті азайту арқылы алынды. Сонда жауабы 11. Келесі 8-ші есеп. Натурал сандар қатары белгілі бір заңдылықпен берілген жұлдызшаның орнында, белгісінің орнына қандай сан сәйкес келеді? Бұл жерде кез келген кейінгі санымыз алдындағы екі санның қосындысынан шығып отыр. 1-ге 1-ді қосып 2 шықты, 2-ге 1-ді қосып 3 шықты, 3-ге 2-ні қосып 5 шықты, 3-ге 5-ді қосып 8 шықты. 5-ге 8-ді қоссақ 13. Жауабы дұрыс. Келесі 9-шы есеп. Төменде берілген тізбектің дейді 46-шы мүшесін табыңыз. Бұл жерде әрбір санымызға санына сонша сан жазылған сияқты. 2-ден 2, 3-ден 3, 4-ден 4, 5-ден 5 екен. Енді 6-дан 6, 7-ден 7 деген сияқты кете береді. Сонда біз 1 қосамыз 2, қосу 3, қосу 4, қосу 5, қосу 6, қосу 7. Енді 46-шысы қай жерінде тұратынын табуымыз керек. 1-ге 2-ні қоссақ 3, 3-ге 3-ді қоссақ 6, 6-ға 4 10 болады, 10-ға 5 15, 15-ге 6 21, 21-ге 7 28, 28-ге 8-ді қоссақ 36, 36-ға 9-ды қоссақ 45 болады мына жерде. 9-мыз бізде 45-пен аяқталып тұр. Енді одан кейінгі санымыз әрине ол уже 10 деген санмен басталады. Жауабы да. Келесі есеп. Төменде берілген фигуралар тізбегіндегі 37-ші орында қандай фигура тұрғанын анықтаңыз дейді. Біз қайталанғанға дейін қанша фигура бар екенін қараймыз. Бұл жерде осынша фигура қайталанып тұр. Себебі қарасақ тағы да тура сондай фигуралар. Демек 5 фигура бар. 37-ні 5-ге қалдықпен бөлеміз. Сонда 2 қалдық қалады екен. Біз екінші фигураны аламыз. Бірінші фигурамыз дөңгелек, екіншісі шаршы. Демек жауабы да болады. Келесі 11-ші есеп. Бұл жерде 2 қосылған, 4 қосылған, 8 қосылған. Келесі 16 қосылған. Сонда x-іміз тең болды 31-ге. Одан соң 32 қосылады. 63-ге тең болады. 63-ке қосамыз 64-ті. Сонда 100, y-іміз 127 болады. X пен Y-тің қосындысын табуымыз керек. 31-ге қосамыз 127-ні. Сонда оның мәні болады 158. Бұл жауабы дұрыс. Келесі сан берілген. Сан тізбегінде 8-ші санды табыңыз дейді. Сонымен 3-ті біз 4-ге көбейтсек 12 болады. 12-ге 5-ті қоссақ 17 болады. Келесі 17-ні 4-ге көбейтсек 68, оған 5-ті қоссақ 73. 73-ті 4-ге көбейтсек 292 шыққан екен. Енді біз 292-ге қосамыз 5-ті. 297. 297. Ал енді біз санақ көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7-ші санымыз 297 екен. Енді 8-ші санды табуымыз керек. Сонда 8-ші санымыз 297-ні біз 4-ге көбейткеннен шығады. Оны 4-ге көбейтетін болса, онда да жауабы 1188 шығады екен. Келесі 13-ші сандар белгілі бір заңдылықпен берілген. 5-ші санды табыңыз дейді. 1-ші, 2-ші, 3-ші санымыз белгілі.
Енді келесі 37. Бесіншісіміз 47 болады. Сонда жауабы Д. Натурал сандар қатары бір заңдылық берілген дейді. Заңдылықпен берілген жұлдызша белгісінің орнына қандай натурал сан сәйкес келеді дейді. Сол бағанағы 2-ні қосып, 4-ті қосып, 8-ді қосып, 16-ны қосып, енді 32-ні қосамыз. Сонда жауабы 67. 15. Сандар белгілі бір заңдылық бойынша орналасқан тізбекте орналасқан 7-ші санды табыңыз дейді. Бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5 сан тұр екен. 2-ні қосып, 4-ті қосып, 8-ді, 16-ны, 32-ні қосатын болсақ бізде 65 деген сан шығады. Содан кейін 64-ті қосымыз керек. 129. Сонда жауабы Д. 129. 16-шы есеп. Заңдылықты анықтап, қатардағы келесі санды табыңыз. 1 қосты, 10 қосты. Келесі тағы да 1 қостық, 10 қостық. 1 қостық, 10 қостық. Келесі санды табу керек, демек тағы 1 қосамыз. Сонда жауабы А 41. 17-ші. Сан тізбегінің неше мүшесі жұп болады дейді. Енді бұл жерде қарасақ, барлығы 3-ке бөлінетін сандар. Бұл жерде барлық натурал 1017-ге дейінгі натурал сандардың 3-ке бөлінбейтін сандардың бәрі қалып кеткен. Енді 1017-ге дейін 3-ке бөлінетін сандардың санын табу үшін біз 1017-ні біз 3-ке бөлуіміз керек. Так, 27. 339 сан бар. Енді ол жерде біз 339 санымыздың бірінші санымыз 3. Ол тақсанмен басталды. Ең соңғы санымыз ол 1017. Ол да тақсан. Демек тақсанмен басталып, тақсанмен аяқталып тұр. Ал енді демек бір тақсан артық деген сөз. 339-дан біз бірді азайтуымыз керек. Сонда 338 алады. 338-ді біз бөлеміз 2-ге. Сонда жауабы 169 болады екен. Сандар белгілі бір заңдылықпен берілген 7-ші санды табыңыз дейді. Сонымен бірінші санымыз ол 6-ны қосу арқылы шыққан. Келесі санымыз 3-ке көбейту арқылы. Қосамыз 6, көбейтеміз 3-ке. Қосамыз 6-ны, сонда 150 деген сан шығады. Ал енді бізге айтады 7-ші санды дейді. 1, 2, 3, 4, 5, 6-шы санды таптық. Енді біз оны көбейтуіміз керек 3-ке. Сонда 450 болады екен. С жауабы. 19-шы есеп. Натурал сандар қатары белгілі бір заңдылық нәтижесінде құрылған жұлдызша орнына, белгісінің орнына қандай натурал сан сәйкес келеді? 2, 3, 5, 7, 11, 13 дейді. Бұл жай сандар екен. Жай сандар ол бірге және өзіне ғана бөлінетін сандар. Демек, біз келесі жай санымыз ол 17. С жауабы.
натурал сандардан құралған қатар белгілі бір заңдылық нәтижесінде құрылған дейді. Сұрақ белгісінің орнына қандай натурал сан сәйкес келеді? Енді бұл жерде квадрат екені көрініп тұр. Бірақ біз сандардың қосындысы ретінде шығарып көрсек, 3-ті қоссаңыз, мына жерде 5-ті қоссақ, 7-ні, 9-ды, 11-ді, демек 13-ті қосатын болсақ, келесі санымыз 49 шығады. Сұрақ белгісінің орнындағы санымыз 49. Да жауабы. 21. Төмендегі сандар тізбегі белгілі бір заңдылықпен жазылған. Тізбектің ішіндегі бір сан сол заңдылықты бұзып тұр дейді. Заңдылықты бұзып тұрған санды табыңыз дейді. Сонымен қосу 2, қосылған 3, 4. Мына жерде қосу 5 болу керек, сонда 15 шығу керек. Сосын қосылған 6, 21 шығады. Қосылған 7-міз 28 шығады. Демек 14 деген санымыз заңдылықты бұзып тұр. Суға батқан кемеден 6 қап алтын монеталар табылған. Бірінші қапта 180, екіншісінде 90, үшіншіде 60, төртіншіде 45 монеталар болды. Бар қап санағында монеталар санында заңдылықтың бар екенін байқалды. 5-ші және 6-шы қаптарда қанша монета барын табыңыз дейді. 180-ді 2-ге бөлетін болсақ 90 шығып тұр. Енді 180-ді 3-ге бөлетін болсақ 60 шығып тұр. 184-ге бөлсек 45, демек 5-ші қаптағы монеталарды табу үшін 5-ге бөлеміз. Сонда бізде 36 болады. 6-ға бөлетін болсақ 30 болады. Демек жауабы 36, 30. Келесі 23-ші. Сұрақ белгісінің орнына қандай сан жазылу керек дейді. Бұл жерде басты аударатын санымыз, көңіл аударатын 27 болу керек. 27 ол қандай сан? Ол 3-тің кубы. 64 келесі. Ол 4-тің кубы. Енді 3 деген сан ол қалай шығып отыр? 1 мен 2-ні қосқаннан шығып отыр. 1 мен 2-ні қосып 3 шықты, оны кубтап отсақ 27 шықты. 2 мен 2-ні қостық 4 шықты, 4-тің кубы бізде 64. Келесі тура солай 2 мен 3-ті қосамыз, 5 шығады, 5-тің кубы 125 болады. В жауабы дұрыс. Келесі 24-ші есеп. Сан тізбегі берілген дейді. Келесі санды анықтаңыз. 3-ті қосамыз, 6-ны қосамыз. 3-ті қосамыз, 6-ны қосамыз. Қосу 3, қосу 6. Келесі қосу 3 болады. Келесі санды анықтаңыз дейді. Демек 39-ға 3-ті қоссақ 42. Жауабы дұрыс. Заңдылықты анықтап келесі санды табыңыз дейді. 1 қостық, 10 қостық. 1 қосамыз, 10 қосамыз. 1 қосамыз, 10 қосамыз. Келесі 1 қосып 41. Жауабы. Заңдылықты анықтап келесі санды табыңыз. 2-ге көбейтілген, 3-ге көбейтілген, 4-ге, 5-ге, 6-ға көбейтеміз. Келесі санды табу керек екен, демек 720. 120-ны 6-ға көбейткеннен шықты. Келесі 5-ті 27-ші есеп. 5-ті қосқаннан шығып тұр екен. Мына жерде де 5-ті қоссақ. Ал енді оның алдында тағы да 5-ті қосатын болсақ, сонда бізде 12. Жауап 12 болады екен. 28. Жарқын әрбір саны 3-шіден бастап оның алдындағы 2 санның қосындысы болатындай етіп сандар тізбегін жазды. Тізбектің 4-ші мүшесі 6-ға, ал 6-шы мүшесі 15-ге тең. Сан тізбегінің 7-ші мүшесі неге тең дейді. Сонымен
Так, бізге айтады төртінші мүшесі 6-ға дейді. Демек бірінші болсын, екінші, үшінші, төртінші мүшеміз бізде 6-ға тең. Ал 6-шы мүшесі 15-ке тең дейді. 5 болса, демек 6, 15. Сан тізбегінің 7-ші мүшесі неге тең дейді. Енді оны табу үшін біз мына жердегі санды табуымыз керек. Ал оны табу үшін бұл осы санмен 6-ның қосындысы бізде 15 шығып тұр. Демек бізде 6-ға қаншаны қосса 15? 9 қосса 15. Демек бұл жердегі санымыз 9 болу керек. 9-ға 15-ті қосатын болсақ, бізде 24. Сонда 7-ші санымыз 24 болады екен. Жауабы дұрыс. 29. Сан тізбегі белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз. 3 қосылған, 3-ке көбейтілген, 3 қосылған. Демек 3-ке көбейтетін болсақ 45 болады. Біздің санымыз 45 болады. 45-ке 3 тоқсан 48 шығады қайтадан. 48-ді 3-ке көбейтетін болсақ 144 шығады. Демек жауабы С. 30. Бір қатарға қара, ақ, көк, сары, жасыл, қызыл, қара, ақ, көк. Сол сияқты ретімен қойылған дейді. 2017 орында қандай шар дейді. Сонымен бізде қайталанғанға дейін түстерді қарайтын болсақ, жасыл, қызыл, одан кейін қара, ақ қайтадан қайталанып бара жатыр. Демек бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6 түсіміз бар екен. Енді 2017-ні біз бөлеміз 6-ға. 20-ның ішінде 6. 3 рет 18 азайтамыз. 21 тағы да 3 рет 18 азайтамыз. 3, 37. 37-ның ішінде 6-мыз. 6 рет. Бір қалдық қалды. Бір қалдық дегеніміз, демек бірінші түсті таңдаймыз деген сөз. Жауабы қара шар болады. Марат машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды. Көк, жасыл, қызыл, қара және сары дейді. Демек бізде 5 түс бар. 29-шы машинаның түсін анықтаңыз дейді. 29 дегеніміз. 25-іміз 5-ке бөлінеді, қосылған 4. Демек 4 қалдық қалады деген сөз. Біз 4-ші түсті таңдай саламыз. Бұл жерде қара түс. Демек жауабы Е. 32. Қандай да бір заңдылыққа сәйкес құрылған тізбегіндегі сұрақ белгісінің орнында санды табыңыз дейді. Біз 3-ке көбейтіп, одан 1-ді азайтсақ, келесі санымыз шығады. Сонда 95-ті 3-ке көбейтіп, одан 1-ді азайтатын болсақ, 285-тен 1-ді азайтса 284. Демек А жауабы дұрыс. 33. Сандар белгілі бір заңдылықпен берілген 5-ші санды табыңыз дейді. Бұл жерде 3 санымыз тұр. Енді 4-ші санды табатын болсақ, демек бізде 0-дің саны тағы біреуге артады. Ол 4-ші санымыз. Енді 5-ші санымыз табу үшін 0-дің саны 4 болу керек. Сонда жауабы бізде болады С. Келесі 7-ші санды табыңыз. Енді біріншінің алдында 1 тұр, екіншінің алдында 2 тұр, үшіншінің алдында 3 тұр, 7-ші санның алдында 7 тұрады. Ол 73 деген сан болады. С жауап дұрыс. Заңдылықты анықтап дейді, X пен Y-дің қосындысының мәнін табыңыз дейді. Бұл жерде келесіге былай секіріп отырсақ шығатын сияқты. 7-ге 4 қоссақ 11 шықты. 11-ге 4 қосамыз, демек 4 қосу арқылы бізде шығып отыр. X-тің мәні сонда 4 қосатын болсақ 27 болады екен. Ал Y-тің мәні бұл жерде 6-ны азайтқаннан шығыпты. 6-ны азайтамыз, 6-ны азайтамыз. 6-ны азайтқанда 9 шықты. 9-ны 6-ны азайтсақ 3 болады. Демек Y тең болады 3-ке.
Енді екеуінің қосындысы мәні бізде 27-ге қосамыз 3-ті 30. Д жауабы дұрыс. 36-шы есеп. Сұрақ белгісінің орнына санды табыңыз дейді. 12-ні 2-ге бөлетін болсақ 6 шықты. 8 2-ге бөлсек 4 шығады. 12-ден 8 айтсақ 4 шығады. 18 2-ге бөлсек 9, 12-ні 2-ге бөлсек 6, 18-ден 6-ны алсақ 18-ден 12-ні алсақ 6. 16-ны 2-ге бөлсек 8, 6-ны 2-ге бөлсек 3, 16-дан 6-ны азайтсақ 10. 12-ні 2-ге бөлсек 6, 10-ды 2-ге бөлсек 5, 6-дан 5-ті азайтсақ 1. Жоқ, 6-дан 5 емес екен, 12-ден 10-ды азайтады екенбіз ғой. 2 болады. Сонда жауабы Д. 37. 3-ті қосамыз. Так, бұл жерде 3-ті азайтамыз. 1-ді қосамыз, 3-ті азайтамыз. 1-ді қосамыз, 3-ті азайтамыз. 1-ді қосамыз. Сонда 8-ге 1-ді қоссақ 9. 3-ке 2-ні қосамыз, 2-ге көбейтеміз 10. Қосамыз 2-ні, көбейтеміз 2-ге. Қосамыз 2-ні, көбейтеміз 2-ге. 26-ны 2-ге көбейтетін болсақ 52 болады екен. Тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті сандарды табыңыз дейді. Бұл жерде 2. Бұлай секірсек болады сияқты. Әйтпесе 4 қосып 2-ні азайтсақ та болады сияқты. 4 қосып 2-ні азайтып шығара берейік. Онда 16-ға 4 қосылды, демек 2-ні азайтсақ 18 болады. 18-ге 4 қостық 22, одан 2-ні азайтсақ 20. 20-ға 4 қосамыз, 24 демек 18 бен 24 деген жауап болса. 2-ні қосамыз, 4-ті азайтамыз. 8-ді қосамыз, 16-ны азайтамыз. Демек 30, 2-ні қосамыз, сонда 58 болады екен. Қосамыз 9-ды, азайтамыз 3-ті. Қосамыз 7-ні, азайтамыз 3-ті. Жоқ, 3-ті емес екен, 2-ні екен. Қосамыз 5-ті, азайтамыз 1-ді. Демек 43 болады екен. Жауабы С екен. Келесі 42. Тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз дейді. Бөлеміз 2-ге, көбейтеміз 4-ге, бөлеміз 3-ге, көбейтеміз 5-ге, бөлеміз 4-ге, көбейтеміз 6-ға, бөлеміз 5-ге, демек 24 болады. 24-ті 7-ге көбейткен кезде 168 болады екен. Сонда жауапты. 43-ші есеп. Көбейтеміз 2-ге, бөлеміз 2-ге, көбейтеміз 3-ге, бөлеміз 2-ге, көбейтеміз 4-ге, бөлеміз 2-ге, көбейтеміз 5-ге, бөлеміз 2-ге. Сонда жауабы 450. 44. Тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. 5, 15, 13, 52, 48, 240. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз. Көбейтеміз 3-ге, азайтамыз 2-ні, көбейтеміз 4-ге, азайтамыз 4-ті, көбейтеміз 5-ге, азайтамыз. Бұл жерде енді 6-да болуы мүмкін, 8-де болуы мүмкін.
8'de азайтатын болсақ, онда 32 деген жауап жоқ екен. Демек, азайтамыз 6-ны деген жауапты қабылдаймыз. Көбейтеміз 2-ке, көбейтеміз 3-ке, көбейтеміз 4-ке, 5-ке, енді 6-ға көбейтсек 720. Жауап. 46-шы есеп, тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз дейді. Екіні азайтамыз. Бұл жерде 4-ті азайтамыз. Енді келесі 8 азайтуымыз керек. Сонда 21 болады. 21, 21-ден ол. Жоқ, тез азайып кетеді екен. Демек, азайтамыз 6-ны. 23 болады. 23-тен азайтамыз 8-ді. 15 болады. 8-ден азайтамыз 10-ды. Сонда 15-тен азайтамыз 10-ды. Сонда 5 болады. Сонда біздің санымыз 23 екен. Тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз дейді. Бұл жерде 5-ке көбейтілді. Көбейтеміз 4-ке, көбейтеміз 3-ке, көбейтеміз 2-ге. 240-ды 2-ге көбейтсек 480, 480-ді 1-ге көбейтсек қайып 480 шығады. Сонда жауабы А. Келесі 48. Тізбектегі заңдылықтар белгілі бір тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз. Бұл жерде 3-ке бөлінген. Бұл жерде де 3-ке бөлініпті. Мына жерде 2-ке бөлінген екен. 2-ке бөлінген. Ал енді мына жерден мынаған дейін қалай түссе. Енді бұл жерде 2-ке бөлсек көп сан болып кетейін тұр. Демек 3-ке бөліп берсек. 3-ке бөлсек, онда 432 болады екен. 432-ні тағы да 3-ке бөлеміз. 432-ні 3-ке бөлетін болсақ, онда 144 шығады екен. Олай болса жауабы 432-ді. Келесі 49-шы есеп. Сұрақ белгісінің орнына тиісті сандарды табыңыз дейді. 1 секіріп келесіне баратын болсақ, бұл жерде 1-ге азайып отыр екен. Мұна сұрақ белгісінің орнында бізде сонда болады 12. Ал егер 1-ге тастап секіретін болсақ, ол жерде де тура солай 1-ге кеміпті. Бұл жерде 16 болады. 16-тан 1-ді кемейтін болса, онда 15-ге қайтып дұрыс. Демек, 16 және 12 деген сандар болады екен. Бұл жерде мына сандарға қарасақ, квадратты беріп тұр. Мынау мысалы 2-нің квадраты сияқты, бұлай 3-тікі, мынау 5-тікі, 4-тікі, енді 5-тің квадратын біз табымыз керек. Бұл 25, демек, жауабы Д. 51. Бұл жерде келесіне бүйтіп секіріп отыратын болсақ, 2 қосылып отыр екен. Бұлай болса 3 қосылып отыр. Демек 9-ға 3 қоссақ 12. Елу екінші есеп. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз дейді. Енді бұл жерде 1 мен 2-ні көбейтсек 2 шығады екен. 2 мен 2-ні көбейтсек 4 шығады. 2 мен 4-ті көбейтсек 8 шығады. Демек 4 мен 8-ді көбейтсек 32. Сонда 32 деген сан. 53. 1 азайтылды, 2 қосылды, 1 азайтылды, 3 қосылды, 1 азайтылды, енді 4 қосылу керек. Сонда онда жауап жоқ екен. Демек, бізде мына қосуымызда біз көбейтіп айналарсақ та болады екен.
Көбейтілген 2 десек те болады екен. Демек көбейтілген 2 бізде 10-ды береді. 54. Тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. 54. Тізбектегі сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз дейді. Сонымен бірінші мына аралық бізде 6-ға қосқаннан шықты. Келесі азайтқан кезде шыққан екен. Енді мына жақтан байқайтын болсақ, 31 мен 62 бізде 2-ге көбейткеннен шығады екен. 34-тен 31 3-ті азайтқаннан шықты. Ал енді мына жерде қандай болу керек? Демек 3-ті азайтқаннан кейін 2-ге көбейту бар сияқты. 3-ті азайтқаннан кейін 2-ге көбейтетін болсақ, бізде 28 болады екен. 28-ге 6-ны қосатын болсақ, 34 шығып тұр. Демек жауабы 28 болу керек. Тізбекте сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз дейді. Бұл жерде 16-тан 15 шығатын болса, одан 12, одан 7 шықса егер. Онда мына жерде -1, -3, -5 екен. Ал егер бұлай шығатын болса, +2, +4, +6 болу керек. Сонда 13-ке 6-ны қоссақ, 19. С жауабы дұрыс. 56. 7-тен 10 3 қосқаннан шықты. 14-те 3 қосқаннан шықты. 19. Жоқ, 4 қосқаннан шықты бұл. 14-тен 15. 14-ке 5 қоссақ 19 шығады. Ал егер былай қарайтын болсақ, 3 қосқаннан 8 шығады. 3 қосқаннан 11 шығады. 3 қоссақ 14. Жауабы С. 57. 57-нші есептен 7-ні 2-ге көбейтіп 1-ді қоссақ 15 шығады. 15-ті 2-ге көбейтіп 1-ді қоссақ 31 шығады. 31-ді 2-ге көбейтіп 1-ді қоссақ 62, оған 1-ді қоссақ 63 болады екен сонда. Жауабы дұрыс. 3-ті қосамыз, 5-ті қосамыз, 7-ні қосамыз, 9-ды қосамыз, 11-ді қосамыз. Сонда 24-ке 11-ді қоссақ 35. Бұл жауабы дұрыс. 59. Жерде тура бағанағы айтқан заңдылық, алдындағы сандардың қосындысы кейінгі санды беріп тұр. Демек 13-ке 21-ді қоссақ 34. Да жауабы дұрыс. Мына жерде 3-ті қоссақ 4 шығады. 3-ке көбейтсек 12, қосамыз 3-ті, көбейтеміз 3-ке, сонда 45. С жауабы дұрыс. Так, бұл жерде де тура бағанағы қосындыдан шығып жатыр. 3-ке 5-ті қоссақ 8. Бұл жауабы дұрыс. Бұл жерде квадраттар 12-ның квадраты, 11-дің, 10-ның, 9-ның, 8-ның, 7-ның квадраты 49. Жауабы дұрыс. 63. Бізде 3-ке бөлетін болсақ 45 шықты. 4-ке көбейтсек 180. 3-ке бөлетін болсақ 60. 4-ке көбейтетін болсақ 240. 3-ке бөлетін болсақ 80. 3-ке бөлетін болсақ 80, көбейтеміз 4-ке 120. С жауабы дұрыс. Сұрақ белгісінің орнына тиісті санды табыңыз дейді. 158, 78, 38, 18, 8 дейді.
158'ден 80-ді азайтатын болсақ 78, 40-ды азайтсақ 38, 20-ны азайтсақ 18, 10-ды азайтсақ 8, 5-ті азайтсақ 3. Жауабы дұрыс. 2-ні 3-ке көбейтіп қосамыз 1-ді, сонда 7 шығады. 153-ті. Так, мына жерде 3-ке көбейттік, мына жерде 4-ке көбейттік, 5-ке. 153-ті 6-ға көбейтеміз, қосамыз 4-ті. Сонда 922 шығады. Бұл жауап дұрыс. 66. Қосамыз 1-ді, қосамыз 2-ні, көбейтеміз 3-ке, қосамыз 1-ді, қосамыз 2-ні, көбейтеміз 3-ке, қосамыз 1-ді. Сонда 64. Жауап дұрыс. 66. 3-ті қосамыз 3-ті, демек 13. Так, көбейтеміз 3-ке, азайтамыз 1-ді. 95-ті көбейтеміз 3-ке, азайтамыз 1-ді. Сонда жауабы 284 болады екен. С жауап дұрыс. Қосылған 1, қосу 2, қосу 3, қосу 4 болса 19. Д жауабы. 70. Азайтылған 1, көбейтілген 2, азайтылған 1, көбейтілген 2, азайтылған 1, көбейтілген 2, сонда жауабы 10. Қосамыз 3, көбейтеміз 3, қосамыз 3, көбейтеміз 3, қосамыз 3, сонда 48. Жауап. Так, азайту 2, қосу 1, азайту 2, қосу 1, азайту 2, қосу 1, сонда 5 болады екен. 2-ні 3-ке көбейтіп 3-ті қосамыз 7 болады. 17-ні көбейтеміз 3-ке, қосамыз 3-ті, сонда 34, 37 болады екен. 37-ні көбейтеміз 2-ке көбейтеміз, қосамыз 3-ті, 2-ке көбейтеміз, қосамыз 3-ті, 37-ні 2-ке көбейтсек 74, 74-ке 3-ті қоссақ 77. Так, бұл келмейтін сияқты, себебі Y-іміз 77-ге тең болып қалайын тұр. Сондықтан басқаша көрейік. Так, қосамыз 5-ті, қосамыз 10-ды, қосамыз 15-ті десек 32 болады. Қосамыз 20 десек біз 52 болады екен Y-іміз. Y-іміз 52, X-іміз 32. 52-ден азайтамыз 32-ні 20. Д жауабы дұрыс. 9-дан 7 2-ні азайтқаннан шығып жатыр, демек X-іміз 1-ге тең. Y-іміз 3-ті қосты, 3-ті қосты, 3-ті қосатын болса 25, 25-ті 1-ге көбейтеміз. 25. Д жауап дұрыс. 75. Көбейтілген 3, азайтылған 1, көбейту 3, азайту 1, көбейту 3, азайту 1, көбейту 3, бізде X-іміз тең болады 42, азайтылған 1, 41 шықты. 41-ді көбейтеміз 3-ке, 123, демек 42-ні 123-ке көбейтеміз. Сонда 42-ні көбейтеміз 123-ке, 5166 екен. Бұл жауап дұрыс. 76, қосу 12, қосу 14, қосу 16, қосу 18, қосу 20. Сонда 70-ке 20-ны қоссақ 90. Жауап 4
4 мен 5-ті көбейтсек 20, 5 мен 3-ті көбейтсек 15, 2 мен 8 16, 7 мен 9 63, 1 3 5-тің көбейтіндісі 15, демек 9-ды 1-ге көбейтсек 9, 3-ге көбейтсек 27. Е жауабы дұрыс. 78. Асан машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды: көк, жасыл, қызыл, қара, сары. 687-ші машинаның түсін анықтаңыз дейді. Бұл жерде түстің саны 5 екен. 687-ні біз бөлеміз 5-ке. Енді 5-ке бөлмей-ақ, мына жерде 687-ден қанша қалдық қалатыны белгілі отыр. Бізде 685 ол 5-ке бөлінетін сан, қосу 2, демек 2 қалдық қалады. Біз екінші түсті алсақ болады екен. Жасыл. С жауабы дұрыс. Келесі: Мұрат машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды: көк, жасыл, қызыл, қара, сары. Бұл жерде де 5 түс бар екен. 713-ші машинаның түсін анықтаңыз дейді. 713-ке дейінгі бөлінетін 5-ке сан, ол 710. Қосылған 3, демек 3 қалдық қалады. Үшінші түс, ол қызыл. Жауабы Д. Келесі 80. Сұлтан машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды: көк, жасыл, қызыл, қара, сары дейді. Бұл жерде де бізде 5 түс екен. 1349-шы машинаның түсін анықтаңыз дейді. 5-ке бөлінетін 1345, оған 4 қосуымыз керек. Демек бізде 4 қалдық қалады. 4-ші түсіміз бізде қара. Демек жауабы Е болады екен. Қанат машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды: көк, жасыл, қызыл, қара, сары. 2896-шы машина түсін анықтаңыз. Бізде 5-ке бөлінетін 2895 қосылған 1, демек 1 қалдық қалады. 1 қалдық қалатын болса, ол бірінші. Көк, демек жауабы А, көк. Данияр машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды дейді: көк, жасыл, қызыл, қара, сары. Бұл жерде де 5. Бұл жерде енді мына жерде қалдық қалмайды. 3520 ол 5-ке бөлінетін сан. Егерде бөлінетін сан берілсе, онда сен ең соңғы түсті белей саласың. Бұл жерде ең соңғы түсіміз сары. Демек сары түсіміз В жауабы. Нұрлан машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды: көк, жасыл, қызыл және қара екен. Бұл жерде 4 екен. 287-ні біз 4-ке бөліміз керек. Енді 4-ке бөлінгішті белгі бойынша 2-ні қарамай қойсақ болады. 87 деген санның бізде 4-ке бөлінетіні 84-іміз бөлінеді. Қосылған 3. Демек 3 қалдық қалады. Үшінші түсіміз қызыл. Демек жауабы Д. Келесі 84. Самат машиналарды бояғанда келесі ретпен бояды: көк, жасыл, қызыл, қара. Бұл жерде 4 түс екен. 3262 дейді. Енді 4-ке бөлінгіш белгісі бойынша біз мұна соңындағы 2 санның ғана қалдығын тапсақ жеткілікті. Қалдық бар болса егер. Демек 62 деген санымыз бізге 64-ке бөлінеді. 60 қосылған 2, демек 2 қалдық қалады. Екінші түсіміз жасыл. Жасыл түсіміз С жауабы. 85. Әділжан ағаш текшелерді бояғында келесі ретпен бояды: ақ, қара, жасыл, көк, қызыл, сары, қоңыр, күлгін дейді. Енді бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 түс бар екен. 571-ші текшенің түсін анықтаңыз дейді. 571 8-ге бөлуіміз керек. 571-ді бөлеміз қалдықпен 8-ге. 7-тен берсек 56, 11 қалады. 11-дің ішінде 8-іміз. Бір рет. 11-ден 8 алсақ 3 қалдық қалады екен. 3 дегеніміз демек үшінші түс. Жасыл. Жасыл. Д жауабы дұрыс екен. Келесі Асылжан ағаш текшелерді бояғында келесі ретпен бояды: ақ, қара, жасыл, көк, қызыл, сары, күлгін. Түстердің саны 7 екен. 986-шы текшенің түсін анықтаңыз. Бөлеміз 7-ге.
28 4 28. Енді бұл жерде 6 қап қылайын тұр. 6-шы түсті қарай саламыз. 1 2 3 4 5 6 сары. Демек сары жауабы дұрыс екен. Заңдылықты бұзып тұрған санды табыңыз дейді. Бұл жерде қарайтын болсақ, көбісі квадратты беріп тұр. 2-нің квадраты 3-тің 4-тің деген сияқты. Бұл жерде квадрат болмай тұрған санымыз 37. Демек 37 заңдылықты бұзып тұр. Заңдылыққа сәйкес келмейтін санды табыңыз дейді. Бұл жерде тура сол секілді 37 деген санымыз квадрат емес. С жауабы. 89. Сандар тізбегінде сұрақ белгісінің орнында қай сан сәйкес келетінін анықтаңыз. 12-ні 2-ге көбейтсек 24, қоссақ 6-ны 30, көбейтсек 60, қоссақ 66, көбейтеміз 2-ге. 60-ды 2-ге көбейтсек 120, 12, қоссақ 138, 132, 132-ге 6-ны қоссақ 8, 132 деген сан болады екен. Соңғы есеп. Сан тізбегі берілген келесі санды анықтаңыз. 90. Қосамыз 15-ті, қосамыз 25, қосамыз 35, қосамыз 45, қосамыз 55, сонда 183 болады. Сонымен бұл тақырыпқа есебіміз аяқталды. Енді кейбір есептерде шешудің басқа жолдары да болуы мүмкін. Енді менің көрсеткен жолдарымда қате емес, сіздердің де жолдарыңыз дұрыс болуы мүмкін. Сау болыңыздар, келесі тақырыпта кездескенше.